Құрметті достар, сіздерге мынандай бір сұрақ қойғым келіп отыр. Біз кеше бір кафеден қуырдақ алғанбыз, үйге алдырдық жеуге. Бірақ осыған енді Құдай әйтеуір ақырын берсін, аппетитім тартпай отыр. Өйткені неге? Мен мына қабырғаларды көріп, аппетитім тартпай отыр. Өйткені қарап тұрсаңыздар, мысалға мына қабырға, обычно қабырғамен доғал болмайды. Мысалы қойдың да, сиырдың да қабырғасын көріп жүрмін ғой. Мынау қабырға, бұл ешқандай жіліктің іші емес, ойлап қалмаңыздар, мінекей. Ешқандай жілік емес, кәдімгі қабырға. Бірақ еті баршылық. Бірақ доғал. Мінекей. Сіздер байқағансыздар ма? Мен осы жасқа келіп, бұндай доғал қабырға көрмеппін. Байқамаған ба білмеймін ғой енді. Ал енді екінші қабырға. Бұл да қабырға еті, бұл да дәл солай. Мінекей. Ішінде қабырғаның іші осыншалықты кеміріп болмайды, ол мүмкін емес. Бұл қандай жер екенін түсінбей тұрмын. Демек, сіздер маған осыны түсіндіре кетсеңіздер, білетін жандар болса. Кафеден алдырып, бірақ біз маған жеуге деген желанием болып тұрған жоқ. Қабырғасын көрдім да, сразу ойым басқа жаққа кетті. Егер сіздер бұны таза қойдыңке, немесе сиырдыңке, немесе жылқыныңке десеңіздер, жер едім. Бірақ маған өзіме бұл бірінші кездесіп отқандай. Сіздерден жауап күтем. Білетін болсаңыздар айта кетіңіздер. Осындай қойдың қабырғасын көргенсіздер ма? Мен айта алмаймын мынаны. Точно түсінбей тұрмын. Қандай қабырғасы болады бұл? Егер де жілік болатын болса, арасына май түсу керек. Бұл жілік емес. Вот именно қабырға болып тұр. Қандай қабырғасы? Қай малдыке? Сіздерден үлкен өтініш. Білетіндер болса жауап берсінші. Мына тамаққа да тәбетіміз болмай отқан содан. Түк түсіне алмай отырмын. Еті жеткілікті, мінекей, еті жеткілікті, өте көп салынған, еттіге молынан салынған, мінекей, картошкасы бар, еті бар, өте молынан салынған, бірақ мынау қабырғаға қарап подозрение ұстап отырмын. Өтініш, жылқының да етін аламыз, сиырдың да етін аламыз, қойдың да етін жеп жүрміз, бірақ осыны мен түсіне алмадым. Сіздерге кездескен болса, сіздерден жауап күтемін. Осы сұрақты шеше кетсеңіздер. Менің ойыма күдікті болып тұр. Құрметті оқырмандар. Сіздерге кездескен ба осындай қабырға? Мінекей, жақындатып та көрсетейін. Бұлай доғал. Мінекей, жан-жағым бар доғал, ешқандай шеті жоқ. Мінекей, дәл мына қабырғада дәл солай мінекей. Шет жоқ мінекей. Обычно сиырдіке болса, мына шеті мынандай болады, кішкене доғалда болады. Қойдікі де сондай, қойдікі бұндай үлкен болуы мүмкін емес. Жауап күтемін.